Бәсекелес елдердің арасынан көрме өткізу құқығына ие болған біздің республика энергетика саласындағы өзінің жетістіктерін 100-ден аса мемлекет пен 20 шақты халықаралық мекемелерге әлемнің алдында 3 ай бойы көрсетуге мүмкіндік берді. Өткізілген шараның ауқымдылығын көрмені көруге 4 миллионнан астам келген болған болатын болса, басшыларымызға белгілі, оның 1 миллионнан астамы бұл шетелдіктер болды. Көрме жұмысына ұйымдастырушылар мен көрме алаңдарының құрушыларының жетекшіліктерімен үлкен жұмыстар атқарылды. Зерттеу жұмыстарын белсендіретін академиялық жұртшылық пен студенттер де шет қалмады. Болашақ энергиясы Экспо 2017 көрмесі әлемдік қоғамдастықты толғандырып жүрген ең маңызды тақырыптардың бірі баламалы энергия көздері тақырыптарын атап өтті. Көрмеде жаңармалы энергия көздері бойынша идеялар мен шешімдер және болашақ ұрпақтың өмірі үшін қажетті жасыл экономика принципі. Ол өз энергиясын қамтамасыз етуді генерациялайтын ғимараттар, ақылды үйлер, электромобильдер, биотынды автокөліктер және тағы басқалар көрсетілген болатын. Көрмеде қуат көздерін құру, сақтау және беру аумағында барлық 100-тан аса ғылыми әзірлемелер ұсынылған. Көрмеде ұсынылған жасыл экономика, ақылды энергетика саласындағы әлемдік жетістіктер мен инновациялар әрі қарай зерттеуге Қазақстан игілігі үшін іске асыруға шабыт болып табылады. Арқалық қаласы біздің институт орналасқан ақылды қала жүйесінің элементтерін атап айтсақ ақылды жарықтандыру, сондай ақ жасыл технологияны ендіруді мақсат етіп отыр. Арқалық қаласындағы баламалы қуат көзін өндірудің алғашқы тәжірибелерінің бірі Әлиминстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қуаттылығы 3,5 киловатт жел генераторын және күн батареяларын қолдану болып табылады. Әлиминстрой жеке шаруашылық серіктестігімен әлеуметтік серіктестік серіктесімізге біз меморандумға қол қойып, біздің институттың физика мамандығының студенттерінің оқу тәжірибелерін өткізу базасы ретінде біз осы күнде қолданып жұмыстарымызды бастап кеттік. Біздің институт Экспо 2017 көрмесі барысында бірқатар іс-шараларда, сондай ақ көрме аясында шараларға қатысып отырды. Институттың студенттері мен оқытушылары көрме тақырыптарына қатысты мәселелерге зерттеулер жүргізді. Зерттеу нәтижелері бойынша 15-тен аса ғылыми жұмыстар жарияланып, бір ғылыми жоба орындалды. 2017 жылдың 23-24 маусым күндері институт International Education Fair халықаралық білім беру көрмесіне қатысып, бұл жерде шетелдіктермен көптеген келісімдер жасап, жаңағы бір-бірінен жаңағы қызығушылық білдіріп отырдық. 2017 жылдың 7-сі мен 17-ші тамыз аралығында Назарбаев университетінде халықаралық конференция болып өткені баршамызға белгілі. Халықаралық конференция космология және астрофизика мамандарының ғылыми ынтымақтастарын, сондай ақ болашақ энергиясы тақырыптарын талқылауға бағытталған. Конференция жұмысына институт профессоры Үмбетов Әбілхан ғарыш сигналдарын тануға арналған акусто-оптикалық коррелятор баяндамасымен қатысқан болатын. 2017 жылдың 30-шы шілдесі мен 9-шы тамыз аралығында Экспо 2017 аясында институт ғылым қызметкері этнограф қолөнер шебері Арқалық қаласының құрметті азаматы Шөптібай Байгелдің этнограф павильонында Қостанай облысының атынан өзінің жұмыстарын көрсетті. Бір мамандық, бір инновациялық аудитория принципі бойынша оқу үрдісін ресурстық жабдықтауды дамытуға бағытталған институт жобасының аясында материал техникалық базаның жаңғырту үрдісі басталып кетті. Алғашқы қадамдардың бірі ретінде физика, информатика мамандықтарының студенттеріне арналған робототехника оқу зертханасын сатып алынуы болды. 2018 жылы Экспо 2017 жыл 17 көрмесінде Украина мемлекеті ұсынған зертханаларды автономды электрлі қамтамасыз етуге арналған күн энергиясын электрлі энергияға айналдыратын, терезе жалюздеріне фотоэлектрлі элементтерді монтаждайтын жүйесін сатып алуға жоспар құрып отырмыз. Барлық факультеттерде профессор оқытушылар құрамы мен студенттерді біріктіретін ғылыми топтар құрылған. Студенттердің ғылыми жұмыстарын ынталандыру мақсатында жыл сайын институт директорының
грантына ғылыми жобалар байқау өткізіліп тұрады. Өткен оқу жылының өзінде институтымыздың 12 студенті республикалық ғылыми жобалар байқауының жүлдегерлері атанып отыр. Институт ғылыми жұмыстарын өткізу, оның ішінде жасыл технология мен ақылды энергетика мәселелерін жоспарлау аясында Әулие Кирилл мен Медофи университеті мен Словакия мемлекетінің Трнава қаласындағы және Челябі қаласындағы оңтүстік Орал мемлекеттік гуманитарлық педагог университетімен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойып отырмыз. Осылайша Экспо 2017 халықаралық көрмесі жасыл экономикаға көшу барысында мемлекет экономикасының барлық салалары бойынша әр қарай даму және жаңғыртудың бастап алаңы болып отыр. Көрме нәтижесі игеріліп, Қазақстанның әр қарай дамуына зор үлесін қосатынына әрқашан сенімдеміз.